Ақтөбеде мұнай ұрлығымен айналысқан қылмыстық топ мүшелерінің арасында күш құрылымдарының өкілдері болған. Үш күннен бері қамауға санкция беріп жатқан сот мұны растағанымен нақты кімдер екен ашып айтпай отыр. Осы уақытқа дейін 12 күдікті қамауға алынды. Араларында топты басқарып деген айып тағылған атышулы Еркін Ізбасар да бар. Бірақ адвокаты мен туыстары оның мүгедектігін айтып, сот санкциясына наразылық білдіруде. Ақтөбедегі қалалық сот осы аптада демалысы жұмыс істеді. Мұнай ұрлығына қатысты ұсталғандарды мұнда сағат сайын жеткізіп жатыр. Осы уақытқа дейін 12 адамды 2 айға қамауға алуға санкция берген. Судья Қаралтын айналасындағы оқиғаға күш құрылымдары өкілдерінің де қатысы барын айтты. Бірақ олардың атын атап түсін түстемеді. Тек белгілісі біреуі прокуратурада жұмыс істеген. Меру пресечения в виде содержания под стражей на срок 2 месяца, то есть до 9 февраля 2017 года. Қамауға алынғандардың арасында ағайынды төртеу деген лақабатпен танымал ұйымның серкесі атышулы Еркін Ізбасар да бар. Ал оның құқығын танымалдылығы одан да кем емес адвокат Серік Сәрсенов қорғап жүр. Ол кезінде арқан кергенде сарбаздарды қырып тастаған Владислав Челақтың ісімен танылған еді. Бұл жолы қорғаушысын ақтап алатындығына сенімді. Ең алдымен қамауға алу туралы санкцияның күшін жоюға кіріспекші. Өткені арбаға таңылған әрі бүйрегінен айрылған мүгедекке абақтыда еш жағдай жасалмағанын айтады. Бірінші топтағы жүре алмайтын мүгедек өз жағдайын абақтыда жасай алмайды ғой. Онымен қоса бүйрегінің жоқтығынан үнемі дәрігердің бақылауында болуы керек. Сот оны қашып кетеді деп қамауға алды. Сонда арбада отырған оған қанат бітіп ұшып кете ме? Еркін Ізбасардың анасы ұлының қылмысқа қатысы барын естігенде талып қала жаздапты. Оның көлденең тапқан табысын көрмедік деп тіпті таңғалып отыр. Өйткені күрестен Алматыда өтетін чемпионатқа баруға қорадағы 2 жылқысын сатып жолақысын тауып беріп едік дегенді айтады. Самолетке мінгелері келді, бірақ оның самолетке билетке ақшасы болған жоқ. Мына 41-дегі бойына екі атының атын сойдырып, соның ақшасын осыған беріп жолына. Машинамен кетті, жалғыз машинамен. Бұл баланың мұнайға қосуы өтте бұған енді бес предел. Ол бұл шексіз, шетсіз жала. Балам ондаймен тіпті түсінде де көрген жоқ. Дегенмен ұлттық қауіпсіздік комитетіндегілер мұнай ұрлығына қатысты топты дәл осы Еркін Ізбасардың басқарғанына сенімді. Әрі бұл арам іске радикалды салафиттік топтардың да қатысы бар көрінеді. Ал әзірге қамауға алынған 12 күдіктінің арасынан әзірге Ізбасардың жақындары ғана санкцияға қатысты облыстық сотқа шағым жазыпты. Ол апта соңына таман қаралмақшы. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.